Исәнсіз, сіз ТНВ телеканалында менім есімім Лилия Қадырова. Бүгін біз кешіні танылған аранжировщик, күйлер авторы Марат Мухин, қаманның тұрмыш іптәші, блогер, бизнесвумен Гүлия Вәлиахметова білен өткерір біз. Ешісі күйлер, ешерге күйлер, Şeklerini sina üzemem, bir sağındım sine sağındım, anlayıp gem yürek yalkandan. Сәлем, Гүлия, хайырлы кишләр, ничек синең хәлләрең? Исәнмесез. Аллаға шөкір, барда әйбәт. Бик шат без сине күрергә. Мин инде беләм синең тюльпаннар һәм әлеге гамада чәчкәләр яратканыңны, әйме? Хатын-кызга чәчкәләр бүләк итүдән башласак, әйме? Күңелле булыр дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт. Бик матур чәчәкләр. Гүлия, менә син һәр вакыт үзеңнең язылучыларыңны, үзеңнең аудиторияңны һәр вакыт шулай тонуста тотасың, әйме? Я синен дә нәрсәдер эшләп ташлыйсың, я нидер кызыклы видеолар урнаштырасың, я булмаса бөтен гаиләне җыеп Парижга чыгып китәсең. Менә соңгы вакытта синең хакта сөйләнә торган тема һәм гаҗәпләндерә торган тема ул да булса кеше хаҗ сәфәре, әйме? Бер караганда, әйме, син шундый яшь, каян килеп туды ул уй синең күңелеңдә? Һәм синең менә блогыңа караганда бер дә алай темага кирип китәрсең кебек түгел иде. Ул бит инде хаҗ, без бит инде мусульманнар, татарлар әйбит. Ул бит һәрбер кешегә кирәкле әйбер. Кирәкле әйбер, әйе. Вот. А вообще, ана ул идея әнинеке. Әни хаҗда булган кеше, бер генә дә түгел, ике тапкыр булды Гырсуланда. И аның менә шундый хыялы булган. Бөтен туганнарны җыеп, бергә менә шулай умрага булса да барып кайтырга дигән шундый хыялы булган. Хәм ул аны оештырды, менә шулай безне бөтенебезне дә җыеп, ничек әйтергә? Ул бит әле бик күп кеше, сәнән ничә кеше бардыгыз? 18-ме, 20-ме кешеме идек без менә әнинең әнисе, зур әни дибез инде дә, әнинең әнисенә. Аның 4 баласы, гаиләләре белән менә шулай бергә җыелдык. Әни җиде инде бөтенебезне дә. Һәм бөтен отельләрне, трансферларны, самолет билетларына үзе карап, ул безнең чат бит инде бар, әйме, WhatsApp-та тиге туганнар. Әни сырый, нәрсә, нинди отельгә барабыз, нәрсә, ничек, ниндине. Бер көндә аларга булышмады, хәтта мин дә булышмадым. Әни миннән дә сырый, нәрсә, ничек булыш инде сайларга, мен әйтәм, әни син үзең беләсең инде, сайла инде, кара инде дип. Бөтен эшне үзе башкарып. Үзе. Аннарсын гына аңладым, нинди зур эш эшләгәнен аның. Менә шулай барып кайттык. Әле бит ул 18 кешенең бөтенесен бер вакытта җыю шулай хәзерге вакытта бик гади эш түгел. Һәм бер моменты бар, әйме, сез төрле самолетларда чыккансыз, чөнки сезнең әниегезнең ниндидер шундый куркуы бар, әйме? Бөтен нәсел белән бер самолетта алай-болай була калса, аш үткәрергә дә кеше булмас дигән. Аның зур әни курккан инде шулай. Әбу, әбигезнең, әйе. Әйе, барып кайткачтын, зур әнидән сырыймын, әйтәм, зур әни, ну ничек булдысың?
нормально мы куркмадан мы дивинде, зурани та курктам дей, бит нәсле без блен бер самолет та волгашты, егер брер хел булса, еще без нен, дига ошлар уткерега да кеше без калмый дип курктам. Хотя кешлер бар еді, енді олар не ойламағандыр, енді ол двоюртныйлар көбі еші қалғандар. Но ол бір туғандар түрінде ойлаған. Ну, енді шулай. Нәсіл қолысын деп. А, вообще, әнінің шынды күркуі бар. Біз бетінде мен, хәм менім інім бар, әнінің екі баласы. Әгер біз бір әркөйе бірге барсақ, например, менім ғайлі, інімнің ғайлісі бірге барыға бір әркөйе планируем, зинхар бір самолетка отырып ішмағыз. Міне шунды курку бараның. И біз көбірек енді бірге ішмейбіз. Ішмасқа тұрышабыз. Сен шанасың ба? Мен шанмы, мен, ну как, әне бетінде. Тыныштығы болсын үшін? Ради нее только я. Бұлай енді бірге көңілдірек іш. Әйе, бірге көңілдірек сөзді. Одан соң балалар білем барғанда бірге нешіктір пайдалырақ так әуелі. Хәм менә шул сәфәрдән кайтып төштегез, нәрсәдә булса үзгәрдеме күңел халаты? Аллага шөкер, мин намаз укый башладым. Минем өчен бу бик зур нәрсә дип әйтәм. Адам. Мин гел уйлый идем, намазга укыйсы килә иде, гел намазны басырга инде, укырга инде. Ну менә дөресен әйтәм, отельнең номерның инде тәрәзәләре карап тора иде нигә? Кабыга. Әйе. Сидем на кабу безне. И менә шулай намаз укый дигәндә һәр көнне кабыга карап. Анарсың иге қойткаш, мен намаз оқуыны давам еттім. Әнішік мен намаз оқырға тұтындым. Мен алдым, мен сатып алдым инструкция. Шынды, анда виш жазылған. Нешік, мене бұлай қолыны еткеш нәрсе еттірге, бұлай еткеш, мене все жазылған анда. Просто шыны, мен хаманда шынырға қарап оқым, уже мен... Әкірінгіне ятлы башысын әрі? Әйе, уже көбісін уже ятладым. Ну, бары бір енді, чтобы ошибок не допускать, на всякий случай, мен бары бір әлі оқып нетем. Иге қойткаш, оқи башлағаш, и еще больше нечектер, как сказать, с радостью нечектер. Рахатлану жуки. Рахат мукрга. Эй, а мы когда был андами, ну когда мы нечектер, анди рахатлик не кишер мядем, не лайкен. Ну, может быть, потому что анда баргаш битин тисинга укрга кирек. Син битин декилдин манда мекка укрга дит. Шун он ещё мэдер. А я кайт кашин уже устлиаген блян укисан, и шун ди рахатлик кишер мяди намазу каганда. Мы не карфеклерин да салып бердик. Нерселе маникюрын да салдык. Син инде әзіреме, мен бір жолы көрген едім, анда кірпіктен ярар баш тартырмын, әмне маникюрдан анда нешік тартырмын екен баш деп. Ну, ұшап бітмейді, мен ұшап бітмей, бәрібір мен боялған тырнақ матурак бетінде ебет. Хотя сатылалар бетінде, мусульманский кибетлерде, нинді дағылақлар су өткер атырған. Нек тырнақны бойырға ярамай, тәхәрәт дұрыс болмай. Тәхәрәтім дұрыс болмаса, намазың да дұрыс болмай деп айтты мені қазірет. Ұзақ келдің мі? Міне қошан аңладың, міне намаз оқисы келе башлау. Міне шындай ұзақ бардың? Үш, дүрт еллар. Ну шындай, көңілімде бар еді. Что оқырға керек. Нәрсе еғінті есенде әнің? Сен Мәккеде оқығанда намазына, шул мәшітте бір оқыған намазың әймі 100 мін намазға равняйтсы. Әйбет. И Хазрет айтты. Мен анардан сұрадым Хазреттен. Мен Хазрет, мына мен намаз оқымаған кіші ілік. Әйбет, ну Меккеге келер алдында мен намаз оқымадым бір тапқыр. Ну бір тапқыр оқыған едім, менде ұсанал менде ярар. Мен айтам, мына амда харбитінде біз күнге 4-5 тапқыр намаз оқимыз. Мен айтам, ол и ол бір намазыңына 100 000-ға равняется. Әйбет, 100 000 намазға. Мен айтам, ол менің оқымаған намазларына покрывает ма? Мына жол 100 000 намазға. И ол мен айтты. Әгер сен қойтқаш иіңе намазына Давам иттесің екен, әйе, ол покрывает. Әгер сен иіңе қайттың да, и намаз оқымысың, әйе, ол не покрывает. И вообще от души. Олай болғаш, вообще дайын да оқысы. Әйе, бұзырға ярамайын, қазір бір кіріп кеткеш. Ауыр тегіл, 5 минут. Міне мен засекаю, бір тапқыр засекла время, дүрт рет қағатын оқып шығарға, 5 минут, 5-6 минут уақыт өтеді. Уақыт өтеді. Анан соң, аның бетәлі финанс яғы да бар емі барып қайтуының. Міне айтәлі, бір кішіге барып қайтыр үшін көпме ақша жерге керек? Бір кішіге самолет бәйесігіне 60 мың тирәләрі. Міне біз барғанда да шулай едік. Қазір міне мен март айына тоже міне кеше ғана бәйелерін қарадым. Шулай 60 мың тирәсі ол Стамбул аша. Дубай аша да бар, но онда нектір қайбатырақ. Хәм отель. Но отель анда түрлілер бар. Әйе, аңғашылар. Әйе. Анда ұжы бәтір. Отелләрі білен? Демек, шында қиялың болса, көпмеге жиініп тұрға керек? Әгерде енді
комфорт яратасыз икен, эгер де инде с видом на Каабу керек болса, мене біздің ғайлеге бір 500 мінгер тересі кетті инде мене шул. Бір 5 күнге самолетлар білен бірге, трансферлар білен бірге, мене шулай 500 мінгер тересі. Біздің ғайлеге ол? Ішкіші. Ішкіші. Біз Марат білен. Екі олы кіші хам бір бала. Баланды алып бардығы сіз? Алып бардық. Жейсіз болмады ма? Нормально біз инде анарға неше кетірген. Привыкшие люди. Ол шулай қазір сенің артына кіргенге қобатлы кібігей ме? Намазына ма? Әйе. Ол гүл қобатлайды, әне артынан, әбей артынан, бүтін халық артынан қобатлайды. Кіргенге жайлап қана. Әлігі мезгілді партнерымызға рахметімізді білдірсек те орынлы болар. Тұрмышының жетті матур түстерді көруге Омикрон клиникасы ярдәм етешек. Шанышлы клиника, заманша медицина жиһазлары. Омикрон клиникасы Қазанда Зинина бір адресі бойынша орнашқан. Сәлем, Марат, бик шатмын. Сені көруге ғадеттегіше, нешік сенің хәлләр? Диясәрем, хәлләр Аллаға шүкір, әлхамдулла. Марат, қара, менде имеш-мейушлер сөзләр йөри. Марат хәзер рекламаларда көп төшә, видеоларда көп төшә, сәяхәтләргә күп йөри. Хатыны аны сәяхәтләргә алып чыгып китә. Ун Мараттың хәзер музыка белән шөгыльләнергә вакыты кала микән? Синең бит инде гел без беләдерек, Марат ул аранжировщик. Марат ул килер авторы, искиткеч матур килер авторы, искиткеч аранжировкалар авторы. Номер один Татарстанда, әйме? Ә хәзер Маратны югалтмыйбыз микән без? Юк, югалтмыйсыз, Аллаға шүкір. Шибез болған вакытта, шибез иҗат итәбез. Һәм мөмкинлек булганда без әлбәттә инде сәяхәткә чыгып китәбез. Ә беренче урында музыка мысың? Һаман. Әле инде башка әйберләр дә бар. Инде әлбәттә музыка. Студияда иҗат итү менә шул минем кайф. У минем теге бөтен тормышым да, бөтен кәйфем, бөтен менә шул инде. Барлыгың. Марат Мусин ул менә шул. Менә шул яшәү шул музыкада минем. Соңғы арада менә нинди җырлар аеруча да менә үзеңә аңлашыла инде продукт тудыручыга һәрбер саның кадерле бармы менә? Менә бу менә шулай дип әйтерлек. Соңғы арада күп кенә треклар, җырлар да иҗат иткән инде бөтенсен хәтерләмим, чөнки ничектер түге темп шундый үзгәрде, тиз генә тиз эшлибез һәм күп эшлибез. Һәм берәрсенә яңа җыр язасың да, аннары все булды. Котылдың икенчесенә язып башлыйсың да, и шул җырны вообще онытасың. Обычно соцсетьтарга тыгы чыгарам, менә шундый җырны яздым, тыңлап алыгыз, шунда онытам. Аннары теге бер-ике ай уза да, бер кая теге күреп алам да, ага, бу минеке бит, мин яздым бит күптән. Әй, онытам шуны. Бу елда әйбәт кенә Фердус Тимай белән эшләдек. Әнвәр Дургалиев белән, Рифат Зарипов, Рамазановлар, Фазлыевлар гаиләләре һәм башкалар бөтен сентеге искә төшереп булмый. Өлгерәм, тырышам өлгерергә күбрәк кешеләр белән эшләргә. Чөнки алар вот именно мине авыр шул итеп шалтыраталар да теге, вот именно син кирәк. Барам да мен шул, мин беләм, что вот менә бу җырны син теге шәп итеп ясый аласың. Шуңа күрә торышам өлгергә бөтенесенә язып. Күзләремне синнән алмыйм. Күпме вакыт китә менә син инде әйткәнең кайбер җырында бер көндә дә туарга мөмкин, кайбер җыр еллар буе ятырга мөмкин, аннан соң гына чыгарга. Ә менә хәзер ничек? Бу әйбер вообще төрлечә булгалый. Аранжировка буенча алсак, имә 2-3 көн эчендә нормально язып була. Бер көн эчендә язып була инде, но аннары бары бер теге берничә көн полировать итәсең бит нәрсәне, ни дип сертеп ялт итеп булсын дип. Һәм шул 2-3 көннән башлап бер айга сузылырга да может. Нигә шулай, мәсәлән, эшисең нәрсәдә булып чыкмый, тиз генә эшисе килми, болай гына. Ярар, булсын. Бармы бар эшең генә? Әйе. Чөнки шулай тырып эшләсәң, ул сизелә.
кеше сизени, мин да сизем, теге, ну, шо айтып тыяла миңа. Вот, мин, например, теге бир нерсе ошамаса, булып чыкмаса, мин аны калдырам. Хам бир атнадан яңадан. Әйләнеп кайтасың. Әйе, тыгыла балам, ага, все. Былай кирәк. Аннары эшләп бетерсең, я. Былай сыйфаты әйбәтәк килеп чыга. Икенче тема ул әлегедә булса, аш казаны кешерәйтү. Мин шулай уйлап торадым. Сезнең шундый күп җанатарларың, поклонникларың дип атыйбыз, әйме? Синең янәшәңдә сине бик яратып тора торган тормыш иптәшең, әйме? Син үзең дә комплексларсыз кебек тоелган, без беренче генә интервьюда очрашмыйбыз, әйме? Һәм ничектер барыбер бит инде ул сәламәтлеккә тыкшыну дип әйтәме шундый. Ниндер рисклар да юк түгел бит инде бу бирдә операция. Кайан килде бу уй? Әле ул уйда инде күптән инде бу? Ул уйда инде. Просто беләйдем, что бар шундый возможность кешерәйтергә ашказанны, операция аша. Но теге үземә дә ясармын дигән уйлар әле юк иде. И бер юлы үземнең блогта яздым. Мин әйтәм, шутка белән генә теге уйнап кына, мин әйтәм, әллә инде ашказанны кешерәйтергә, мин әйтәм, сезнең арада бармы шундый кешеләр, ашказанны кешерәйткән кешеләр, мин әйтәм, булса языгыз әле, ничек ул дип. Чөнки тазара торган ни бар? Особенность бездә, әндә дә зур, әндә дә вообще безнең нәселдә ул анда әйбер бар. Теге кешедән артык ашамыйбыз да кебек бит инде, әйме? Ну, менә тазарабыз без. Шулай дип язган идем социальныйларда, челтәрләрдә безнекендә. Һәм күп кеше язды. Мин ясадым да рәхәт. Менә күп кеше. Минем исем китте шуның кадәр күп кеше ясаган икән ул операцияны. Просто алар сөйләмиләр икән күбесе. И күп кеше миңа яза. Минем анда яни дә белми, анда туганнар да белми, ирем һәр хәтта кайсы бер кешеләрнең ирләре дә белми икән, што алар шундый операция ясаганнар. Күпме тора әлеге операция? Әлеге операция Мәскәүдә менә мин ясаткан клиникада тора 350 мең. Ә менә миңа күп подписчиклар язалар бит инде. Без язышып торабыз менә шул операция ясаган кызлар белән. Әйе. Бөтен шәһәрләрдә менә Ульяновскида, Самарада, Казанда име 250 мең дип әйтәләр миңа алар. Ә синең максат менә ул операция белән ябыгу идеме? Әйе инде. Ябыгу һәм тазар маска чтобы. Стабиль рәвештә нидер бер форманы саклау. Әйе. Син һәм син хәзер ябыктың 12. Әйе, 12 килограммга ябыктык пока. 2 ай эчендә. 2 ай эчендә. Синең максат күпме иде? Ну, тагын бер унны әгәр ябыксак, вообще әйбәт булыр. Нәр калмасын бит инде. Юк инде әлем дә. Синең бит буең дә бик зур түгел. Әйе, 165 сантиметр. Иҗатнан хәзер гаилә тормышына кайтып инде, без синең белән сөйләшкән идек, сез бик төрле дип. Ә менә бу төрлелекне еллар дәвамында бер-берегезне үзгәртү этабы да булгандыр. Ничек ияләнү булды? Бәлки менә кемдер карыйдыр, ах, без төрле бергә булалырбыз микән дип уйлыйдыр. Синдән киңәш. Без чыннан да төрле кешеләр. Мин шундый спокойнырак кеше дип әйтим, тыйнаграк. Гүлия ул шундый җитез, аның даже башы мозг имеет минненько пять раз быстрее работает. Ну что ты как долго мне там мотор, ну я говорю мне там хотя ошиб сам я что-то забуду мне там значит это три килипчик масс мне там мне надо спокойно три термина мне там хотя мне там там эйблерный жиам да я все-таки там не барбитчина типично творческий диган. Ну творческий кляр алар бы ты не сеней. Шпирилер. Привет, там, с того космоса, я так-то... Шунды кишлер. Шуай, был рад ищет рейд. Біз, ну, біз тірлі кишлер болса да, болғалай инде тірлі вақытлар, тіге, ругачки были, и тіге, сэ, мэнэ, сэ, но, Аллаға шкар, нормально. Притерлись. И мухиме махабет был рад ищет. Е, менім ше, наверное, шунда да бітін тіге тормошның қызыға. Қызыға, е. Бір түрлілер. Екі одинаковый кіші болса да, менім шекілі. Озақ ойлай тұрған. Екісі бір түрлі кіші болса дейсек, еме, сенің бетінде бір кім ішінде әсір түгіл, бірінші ғайлан, хам сіздің да екігіз де ижат кішісі едігіз. Ол жайсыз еді ме сізге? Екігіз де бір үлкеде болу. Син бик күчле аранжировщик, ул үз аудиториясы булган бик матур жырчы. Анда юк, анда проблемалар булмады менчә.
Аның белән бәйле түгел? Юк. Сезнең арасы оны? Юк, аның белән ни. Анда инде, нәрсә инде булды безнең? Оныттым инде. Шоу личный момент инде. Аңлап жеткермәу бер-беребезне. Аның соң әле ул биттен теге яшлек дигән әйбер бар. Хәзер булса бөтенләй башкача карар иде ситуацияга. Ул вакыттан чиктер башкачарак булган. Ну, әйе инде Аллага шөкер теге еллар-еллар бара бит инде. Безгә дә акыл керә. Акыл керә инде. Шул опыт, пока не ошибешься, не поймешь, дигән әйбер бар бит инде. Менә шул опытыны жизни самый бесценный. Угу. Сіздің бітәрі жай күні шылай шауылатқан ситуацияда болып алды. Сәфине елда вақытта Мары ұрмандарында елшікті дауыл шығып, бек құрқыныш қалда қолдағындағы туристлар деп әйтеге ме? Сенға бұ қабарын нешек жеткерділер, қам сен әтек кіші боларақ нешек кешірдің? Сразу шалтыраттым, мейтем қазым как дела. И сейді бұ мәне, мен қорықтым, тегісі мұнысы шалт етіп резкіғына ураган башланды дей. А яңғыр сначала башланды, анары тегіс просто смерть шикелега, тогда бы там палакларн зимере прям все год несло год еле год успели. Ну лосокларами. Да я, меня там испугало что ли вы вообще тогда, ну испугалась ты. А где тогда они корамка песок тогда ничего не видно. Угу. Меня там сначала тогда овощ основа бастун, потом она рани. Ну какая-то тогда, а ларте урван синде. Бұлдар хам нидерттеге открытый площадка парковка мұшында. Қайдыр шында чығып кетіп, кімдір етті аңа бар тіге бірі машинаға отырды. Ну, шол желден, ұрғандан тіге қош дей. Машинаға отырдым дей, анда не, бір әнесе отыра дей. Аның балары тігінде қалды дей. Мен шында отырдым дей, тіге әнесе кетті дей, баларына оларға тұрды тіге, елі-елі тіге үлгерді дей. И хам то ли олардың палаткалары, то ли икінші палат, мене көршілерінің палаткасы да кішілер өліп кетті ғой. Жоғалтулар болды шол. Сен әті кіші боларақ енді? Менің вообще анда ерек дип-дип-дип-дип сразу тіге шолтыраттым. Все нормально, мейтам, яра Аллаға шүкір. Узды, урабызды, Аллаға шүкір. Амирының ішік бүгін қәлләрі ұзған тапшыруларда сен әйткен едің гитар алып бердім. Әкіріңгіне келей, жырларға тұраша деп. Қәлләр Аллаға шүкір, міне үш еш тұлды бізге сентябрда. Өсе Аллаға шүкір, характері мощный, Нұрлатский. Нұрлатский. Кім дейдің әлі сен әді? Сен әді қызық етіп әйткенің үшінде? А бәлекей эфирді істеймай өтіп еткенің үші там деп? Әлі, вообще, там, анда мұш энергия, просто, тіге қойтам да, үштен орып қойтам, тынышылық керек, орыс керек, тынышылық керек, деген зірікті, 5 минут яттырым әлі, сразу қоршалады, пап-пап, давай играть, сразу, тіге, даже передеваться, мен там, қызым, орыс керек, нет, пап, играть, все. Сіздің бетінде әне, қазірі ме, үш еш тұлды қыз шығы қызға. Ойлысыз мұ тағын бір қатат әне болу түрінде? Міне, мен инағыда ойлап та қоям. Анарысын білмейм де енді. Ойлысым да әйі де, үйік та. Аның бір туғандары болса бетінде нешіктір көңілдірек көптейлі? Көңілдірек енді, әйі. Но бітәлі бізге де қорамын, может, алар. Бүтін қалық, бүтін, міне, қарайсын кішілерге, бүтін істеді дұсты көрбейді. Бір туғаннар. Бір туғаннар, әйе, қызан шағаршы. Дұсты көрбейді, міне, көбісі. Біз деген шәгіне болмай, шының үшін. Шулай деп өзімді тұнышландырам. Анарысын Маратының бүтінде бірінші ғайледен қызы бар. Мен мечтаю, что балар бірге дұс болып, шулай деп ешесіндер еді деп. Болғандарын қарағыз да, все бітті. Потому что әне біздің негіл, балалар еласа да, әне переживать етті. Балалар елейімі нәрсәм, бек нетті. Яқын алай дейді. Яқын алай дейді қаты, әйе. Жәлі олаларына егіл етті. И анарсын, сенің ешіңді еш түгілді, енді сен қартты. Ну, біз шулай тұрыдан тұры селешеді, бұл нормально. Өпкелетір үшін әйтмейді, біршылып әйтті. И шулай тұрып шул. Ешің еш түгіл шоған көре. Анарсын қорымды мені қайсы бір кішілерге кім екінші баласын өстіре. Ол бет бек зұр
труд, мы не считаем хазнет, бизнес. Искать шрессом мне бы там, Амир бик илагиде, мне я на нанжибермиде, глянан да утро трага кирягиде, мне шлай бик внимание на теле бите траган идол, хазрдали шундаюк. Лехи был бит бехет, бехет, сюздаюк бик зур бехет, а нарсан или нарсин бик улан куркасан да бит глю, бывало турнда была пешись сунда. Эй, шлай. Бельми, ничек насыб была инде. Ти был язмуш хатап шрессом, Аллах тагалин ничек насыбите. Гүлем, нәшілі қызықлы етіп, күші қорап барырлығы етіп, алып барыр үшін өзіңнің блогыңны ойға, оңлашылайын түрлі ойлар бұла, көпімі қызмет қақы түйлерге керек. Оңлашыла өзің көп үшін үшілесің? Операторға, сценаристларға? 150 мүн тирелері көйдір нәшіл территорияда, плюс-минус. Плюс-минус. Көпімі қойтара? Кайтара, айбет. Ақылы, емсін? Айы. Яқшығына ақылы, тілесең, шлеп бола. Шлеп бола, айы. Шылай деп... Дұрыс. Шылай деп жауап білен қанағатланып тұрық. Біз білеміз тағын шылай қысызның ғайлының саяхат етерге яратқанын, инсатор син болғанына қамына шейраттағы зор саяхат ол Америкаға деп білемейді мен, емі? Айы. Нешін Америка деп сұрамы менде аңлашыла? Әйе, ала берсәт тез арада, біз бір айға шабыз Америкаға. Қазір сен инглес тілі үйренесің? Инглес тілін үйренеміз. Біргеліп? Әйе, Мараттан да сұрым. Метем, үйрен давай. Ұзақ келдіңіз мі бұл ойға? Шынки виза алы, ол бүт шақты, міне, вақытыны да тәләп ете, финансын да тәләп ете. Міне, шынды қиялым бар еді. Яңа елға бізәлген, Нью-Йоркны көресі келген еді. Міне, вапше, Американы енді. Хәм машина алып, шулай ғайлы білен. Сейхәт етерге, еме, шынды қиял бар еді. Хәм ол қиялыны шынға ашырға. Алла берсәне қайет. Ай, вақыт келіп, жетті, алып лесе. Маратны ұзақ үгітледің мі? Юк. Чөнки қыш бетінде ол аранжировщикларның шундай ойы? Мен ойлым анарға ұшы қазір саяхат етерге. Бірінші юлы міне, біз бұй елны январда барған едік Европаға. Шуның алдына оның шықты шылай екі атнаға, Европаға, нешікті шылай еттіріп қараған еді. Шундай, ол идеяға ендей, мен теге шамаған едік кібігі анарға ол идея. Қазір анарға уже, о, давай, ғына деп тұра ол. Шылайық Исалы сізнің қазір түп моментіңіз деп біләмінді мен, нендей рәк стадияда, нендей қиялар білән түзейсіз? Ремонт үші бетінді шынды ирак, мәне сентябрда бітіребіз, ұжы күшесексіз деп әйткенлер еді. Сентябрда болмады, октябрда болмады, ноябрда болмады, күр жетті енді. Мәне қазір өзім ұжа еттім, әйтем. Январ айларында мейтем, уже точно біз күшебіз мейтем. Анда сізнің әзір ме, әзір болмай ма, біз мейтем, біз күшебіз. Тілесеген ішлегіз, деп айттым. Тезірек күшесі келе. А бүгін мен іс алып шығу көп мі тұра? Көп мі тұра? Айы. Бәйлерін айтырген? Яқынша. Ол бұл ненде іс аласың? Айы, ненде іс аласың? Әсі ненде іс аласың? Үйлеріні мені салырға бола, мені 6 миллионға да салып бола үйлеріні. Мені бетінде ерем теге рекламаларда шілей біз бетінде теге строительный компанияларға 6 миллион, 5 миллионға да бар елер, салып берелер керек болса. Ол енді аппетитің ненде енді. Ексен бітейтесің бүтін ақша, бұл үйге кіріп бітті енді десің. Кіріп бітті. Демек бұл үй бек мотор боларға тиыш. Алла берсе мотор бола енді, но бәйелер де өсіп тұра, қар кіні бәйелер өсіп тұра. Міне выключательлар ғана бар бит, розеткаларын ғана аларға ғана, дизайнерлар салаған арматурларына, 150 мін, мен шуларына 150 мін. Мен айтам, бізге ондай ол керек мәс, жүнірекні қарарға, деп, мен шылай тұрып ойладың әлі. Әнішін үй салып тілігі, сен бетінде бары бір шынды бүйк актив тұрмыш алып барасың. Мүмкіндік болғанда қарбақы саяхатқа шығып кетесің. Шулық саяхатқа шығып кетмесең де Нұрладгіл әбейінің қойтасың. Біріншіден бізге ұжы қысан квартирда. Әйбірлер көп, ойыншықлар көп, кейімлер де көп, бүтін әйбір көп. Анарысын екіншіден көршілер іштілі. Міне, істе шабалар алар. Көрші, яндағы көрші тоже. Тінне үйкламылар әмінге, міне, ол бік мүхим. Танышылық болсын. Бек зір Ахмат Гүлия, вақыт тауып, келгенің үшін, жанлы интервью үшін, бір нәрсені де ешірмеш, әншік баршылай сөйлеп бергенің үшін, ұңышлар тілейбіз сені. Барсы да, яхшы болсын. Рахмет, өзіңізге, бек зор рахмет. Әсізнің көзіңіз яхшы көреме?
күзләріні қазір қолай бәйеден бек яқшы табыпларда да оларға мүмкін. Омикрон клиниксында катарактаға операция не бары 17990 сум. Операция 12 минут ішінде ясала. Зинина бір адресі бойынша орнашқан омикрон клиниксына рәхім етігіз. Міне ижады яқтан емім, сенің бек күшілі жырларың бар. Орада міне өзің үшін ең күшілілері қосы деп санысың? Ең күшілі... Білмейм, мен оларға өзім теге бәе бере алмайым. Оны тыңлаушылар, қараушылар бәе берелер бетінде. Сонғы жылардан қойсы мекен... Ну, мина Рифат Зарифның әнкен жыры бек үші. Ол бек теге артық модерновый современный түгіл. Ол шындай... Көңілге кіре тұрған. Закичның, Салават Закичның стилінде деп әйтік язылған, шындай традиционный. Хәм ол нешектір теге көңілге кіріп кетті, мен өзіме де ұшады. Менімше ол шындай шол вақытта простой да жүреме, хәм шол вақытта шындай теге көңілге кіре тұрған. Мен көп кіне кішілер язған емен, бәлін, неужели сен бұл жырны яздың, мен не ожидали сенден. Мен айтам, ну, мен шылай тұрып келіп шықты. Ну, бұл вақытта сенің бәлкі шақсы юғалтыларың да кіргендір бұл жырға, шынки... Онысы да бар еді, да. Менің әне, қойшан ұлды, 5 жыл. Әне не ғой дейінде бұл жырны язған да емі? Шыңа көрі әйінді не әзірек деген. Елап талған ем, язғанда, анда беттегі препетта, шынды, кульминационный, эмоциональный моментлар бар. Анда язғанда тіге қоларды қолтыр едеттім, өзден еш оғаз бұз аты, ол беттіге шын кеслер. Шын кеслер, ай. А сен ашады ма мен бұл жерға ашты шыған клип? Вообще міне, молодцы. Рахмет. Бүгінде біті әнекей, біз еріміз, қуана тазыларына сайынып, шәйінгі нәді. Еш қына шындай моментлар болғал еме, мәне кіші келе, әзір жер білен келе, анжировка керек деп. Хәм біз обычны бұлайына теге, мәне нәрсе бар шуның шы біз, шындай подход ек, мен де, по крайней мере. Мен обычны сразу тыңлайым, и мен нешіктір уже теге көз алдыма кетірем, нешік мәне бұл мәселен сен келсен, мәне теге мәне шул жұрт керек. Мен обычны сразу теге туры келем. Көрем, нешіктір көрем, сезем, мені әгер мені бұл именно шол кейіні кіші башқарса еме, тіге, не тобы нет. Әзірік кіні өзгерді елі. Ай-ай-ай. Әзірік мені бұл айта біз, там, недір поворотлар, мұнда интонация там, там, все класс интонация там, шлеми. Башқа керек. Там, әйбетірек керек, әзірік тіге, не там, исправляю. Бізде мені обычно шондай подход, и шуа күрі дарынды, бүтін ұңыш шонда дарынды. Шын күнгілден беріп шылайыңды, бұл бар ма бар шын күнгілді түгіл? Айе, тәге тезгіне-тезгіне шамейіз біз обычно. Шуан күрі ұзақ күтірге керек, Марат Мукиннің аранжировкаларын. Шуан күрі ұзақ күтірге керек. Мені шол момент саунд продюсирование деп аталайынды, шынке біз мені отыйды бүтін әйбірінің шейбіз. Бүтін әйбірлеріне туры кетіреміз, дұрыс елға бастырамыз. Оңышлы хит формуласы ол яқшы баш. Текст. Яқшы баш, яқшы текст. Бүтін әсесі әйбет оларады ішінде, әйбет аранжировка, әйбет жүрші да... Туры келерге тиеш. Туры келерге тиеш, жүрлі білерге тиеш. Атоқай бір кіші келеді. Вот, сіз не айтылар бізге, сіз әйбіт, нетес, яздырасы таушыны. Мейтам жерлей білсәгіз, мейтам әйдет бұла. Ну, біз, конечно, особо білмейміз, мейтам, но... Демек, особо болмай. Мейтам, особо и болмай.
А бізге айттылар, сіз бит вообще, да, вообще прям можете, можете, ты прям волшебник. Енді аңлатам, енді эмоцияларын теге ясап болмай деп. Солай бит енді. Ай-ай-ай. Егер кіші солай тұрып жырласа там, не-не-не-не, или на-на, теге нешетек, теге кайф білен жырласа, ол бит теге... Сизіләйді. Сизіләйді, как будто мене теге құйват обработка құйылан мене бұл тауышқа. Йоқ, ол просто теге... Жаршы ұшылай еттіріп, мату еттіріп, өзе жырлады. Обычно вот даже елдызлар, даже профессиональ жыршылар керей ме? Ну, микрофон. Кірпаса? Наушник кия, жырлый. Бейтам, аузыны аш, аш. Аузыны аш, непонятно. Эй, жырлый, мейтам, улыбку сделай, мейтам. Эй-эй-эй. Мейтам, сизлэ, мейтам, сенам харамасан, мейтам, этот, екхиля башлый. Там... Ты настроение сделай, ты, угу, ты оламели, желаны, мне там, там лапхара, мне там, вот у меня первый дубль и последний. Да, там, действительно, мне там, как будто бы, ты хуеват обработка ясадок. Ай-яй-яй. Эмоции. Эмоции, что энергетик усилили. Шел тоже мне какой-то этап, скажем, самопродюсирования. Альбетте. Меня бик ошей сезнің соңғы продуктлардан ошқынасын көңілнеге Фердес башқаруында. Бұл менің идея еді. Бұл тегі, анда бет пентатоника вообще йоқ. Анда татар сөздеріні алып койсан, бірер инглес, рус жырларын сөздеріні койсан, вообще хит бұл. Анда сеймәсің дә тұшты татар жыры. Чынки пентатоника йоқ. Бұл менің идея бұл дұшындай европезерный жыр язырға. И мен оны язған ем бір мелодия, и ошқынасын, нәседір тіге көңіл нитрге тиеш деп, мейтем, припевта. И мене шул фразы тіге келеп шықты, мен тіге ойнап алдым, та ошқынасын көңіл неге, на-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 
эшлиге әлі шуны дей. Аннары мәне шол мелодина куплетларын припевтаны ясап дей. Узақ туды мен бұжыр? Бұжыр, мәне, жер тез туды, мәне тауыш яздыру узаққа кетті. Чөнки Фердус ол беттігі, шуны біздің мощный энергетик, энерджайзер. Жерше, мында шунды менімше, вот мен неше көрдім, емшаққана, емшағырақ жалай керек. Ол тәуі келді, «Качак тайсейіне, да-да-да-да-да», мейтам, «Тоқтады», мейтам, «Давай, Тимаева әзірік тәге сөндіреміз», мейтам, «Нежны», мейтам, тәге, «Ярар», тәге. Ну, бірінші атапы жылады да, қам, какому-то тәге мнению пришли. Обычный Фердус, вообще жырларына тез яздыра, бір 10-15 минут, все. Жерла балада от начала до конца, все, молодец. Ты к шершу лайтер пьезер сайды. Был жервен где-то брестарет, кто так шел по ушным на язык. Анна Ребек Вакалар, дурт сарет кикты шума, гитара лар, нер, анна общая обработка, барнишакин, шел брат на кикты на бузера. Знаешь, он да и процесс. Каким викматор жер? Мина узимедер, ушадар рахмет. Рахмат, Марат, бүгінгі интервью үшін. Білем югірем, білем сағатыңа қорысың, білем енді шираттағы жүр, шираттағы жүрін күті әндайымы студияда, шуңа көрі сені тұтқарламыз, жіберіміз, қам Алла бірсі әлі яңа жүрларына күтіп қалабыз. Алла бірсі, рахмат, Лилия. Сіз ТНВ каналында айтығыз, менің есімім Лилия Қадырова. Бір атнадан қобат көрішір, біз өзіңізіні қам тұрмышына яратып ешегіз. Есен емен болығыз.